Иран мен Ақша арасындағы жанжал ушығып кетуі мүмкін бе? Парсы шығанақ аймағындағы ахуалдың күрт шиеленісуіне еліміздің саясаттанушылары да алаңдаушылық білдіріп отыр. Олардың ойы үшінші дүниежүзілік соғыс болмайды дегенге саяды. Өйткені Иран мен Ақша арасындағы мұндай шиеленіс 40 жылдан бері орын алып келеді дейді. Жағдай кейде ушығат, кейде басылат, гибридті прокси соғыстарға жол беріліп отырады дегенді алға тартады. Бұл мәселе бойынша қазір саясаттанушы Расул Жұмалы тікелей байланысқа шыққалы тұр. Расул Берекетұлы, қайырлы кеш. Айтыңыз, екі ел арасындағы текетірес неге алып келуі мүмкін? Расул Мырза. Кеш жарық өмір, шындығында жылдың басы өте үрелі, қорқынышты, өкінішті оқиғалардан басталып отыр. Әсіресе Иран мен Америка құрама штаттарының арасындағы текетірес. Бұның салдарлары әрине өте қиын болуы ықтимал. Мәселе тек қана әскери саяси жағында жатқан жоқ, жерде гуманитарлық мәселелер бар. Радикалды ағымдардың кеңеюі сияқты, бәлкім ашық бір аймақтық, бәлкім ғаламдық үшінші дүниежүзілік соғыс жайындағы әңгімелер қазір үдеп кетті. Десе де менің ойымша толыққанды бір соғысқа жетпейтін түрі бар. Себебі мынау екі елдің арасындағы текетірес, жалпы Иран мен батыс арасындағы текетірес соңғы 40 жылда дамып келе жатқан жайы бар. Және кейде өстіп бүгінгідей ушығады, өршеленеді, кей кездері басылады, бірақ жаңағыдай қарама-қайшылық әлі де сақталып отыр. Бірақ бұған дейінгі жаңағыдай шиеленісті жағдайларда әркез бұл бір ауқымды соғыс әрекеттеріне алып келген жоқ. Ол кезіндегі Иран-Ирақ соғысы болсын, Американың елшілігінің кепілдікке алынғаны болсын Тегерандағы, я болмаса Иранның азаматтық ұшағының атылып түсірілуі Америка зымыранымен, әркез енді осы соғыстың салдарларын өте қиын қыстауға әкелетін түсіне отырып, мына жақтың да, ана жақтың да саясаткерлері толыққанды соғыстан тартынып отырды. Есесіне гибридтік прокси соғыстарға жол беріліп отырды. Бұл дегеніміз басқа елдердің аумағында түрлі арандату әрекеттері, террорлық лаңкестік әрекеттерге алып келуі, қастандық жасауы, оның ішінде бәлкім мысалы Американың сауда ұйымдарына немесе елшіліктеріне, консулдықтарына бұндай болуы әбден ықтимал. Жақсы, енді мына Ақш пен Иран арасындағы текетірес Қазақстанға қай жағынан болмасын бір кері ықпалын тигізеді деп айта аламыз ба? Сіз байланыстасыз, Расул Мырза? Әлбетте ықпал етеді, қазірдің өзінде ықпал етіп отыр. Меніңше бұл кез келген мынау ғаламшар енді бір-біріне тәуелді болғандықтан тікелей болмаса да жанама түрде ол мұнай бағалары арқылы бола ма, қауіпсіздіктің әлсіреуі арқылы бола ма, жаңағыдай кері әсерін тигізетіні анық. Жағдай мүлде бақылаудан шығып кетіп ушығатын болса, әлбетте бұл жерде Қазақстанға қатысты айтатын болсақ, бұл Иранның бізге жақындығы, таяу шығыс аймағының, Иранның бізге Қазақстанға Каспий теңізі арқылы көршілес мемлекет болып табылатындығы, жағдай ушығатын болса, мынау қауіпсіздік жоғалатын болса, түрлі лаңкестік, террорлық әрекеттердің үдеп кеңейіп кететіндігі тағы бар, босқындар мәселесі көбіне солтүстік арқылы, бұның барлығы өз алдына біздің Ирандағы азаматтарымыз бар, немесе өңірдегі көптеген араб мемлекеттеріндегі, оның ішінде Дубайдағы біздің азаматтарымыз, бизнесмендеріміз, саяхатшыларымыз бар. Тиісінше осы мәселелердің барлығын меніңше қарастыру керек. Алдын ала шараларын, бәлкім сол азаматтарымызды қысқа мерзімге Қазақстанға қайтару, бәлкім немесе Иран арқылы ұшатын біздің азаматтық ұшақтарымызды айналма жолдары арқылы немесе шектеу, реттеу мәселелерін қолға алу сияқты. Американың Қазақстандағы елшілігінің немесе өкілдіктерінің бір күзетінің күшейтілуі сияқты әрекеттер меніңше ескерілуі керек. Бұнымен енді тікелей айналысатын сыртқы істер министрлігі, қауіпсіздік орындары тиісті ақыл кеңестерін осындай жағдайда не істеуге болады деген меніңше өзінің рекомендацияларын біздің азаматтарға, сол жерде жүрген біздің қандастарымызға, я болмаса осымен айналысатын туристік компанияларға осындай рекомендацияларды әлемдік тәжірибеге сай беру керек сияқты. Расул Мырза, жауабыңызға рахмет, аман болыңыз. Құрметті көрермендер, бізбен тікелей байланысқа шыққан саясаттанушы Расул Жұмалы болатын.